Інім, кафеге айдашы, кафеге. Больницадан шықсаң кафеге барайық деген не әдет осы сенікі? Онда үйге айда, мама күтіп отыр. Кафеге айда. Ғаламторда кең танылған Жездуха сериалындағы Айжамалдан айнымайтын ару пайда болды. Ол TikTok желісін жарып жатыр. Ол кім? Анығын айтайық. Ал сіз лайк басып каналға тіркеліңіз. Мыналардың машинасы болайын дедім екен? Білмеймін ғой. Жөнделмей кетті ғой машиналар. Немене бері жөнделмейтін машина ғой өзі? Қалбей ба? Ау. Осы ана Сүйко бірінші әйеліне қосылды ма? Қосылмады ау сол. Бірінші әйел жүдә жаман еді ғой оның. Дуа кеш еді ғой. Басын айландырып алып. Айжамалдан аумайтын арудың аты жөні Мөлдір Айдар. Ол мектеп оқушысы, ауылдың тыныс тіршілігіне бейімделген. TikTok желісінде өте белсенді, түрлі әуенді видеолармен қатар шаруашылық барысын да түсіріп тұрады. Миллион жайдарман командасының YouTube'тегі аса танымалдылыққа ие болған Жездуха сериалы бұл қыздың да бағын ашты деуге болады. Айжамалдың арқасында ол біраз оқырман жинап үлгерді. Танымал сериалдағы кейіпкерден аумай қалған аруды көрген көпшілік таңданысын жасыра алмады. Олар әлеуметтік желіде пікірлерін жарыса жазып жатыр. Неғып бұрыннан көрінбей жүрсіз? Айжамалдан аумайды. Жездухаға шақырса барасыз ба? О тоба, не деген ұқсастық. Айжамалдың арқасында оқырманың көбейіпті. Сенің орның кинода. Егізсіңдер ме? Құдайдың құдіреті ай деп жазды желідегілер. Миллион командасының жігіттері де бұл видеодан хабардар екен. Олар да мұндай ұқсастыққа таңғалса керек, өздерінің жеке әлеуметтік желілеріне жүктеп қойыпты. Бәлкім Айжамалдың сыңарын Жездухадан да көріп қалармыз. Оны қалың көрермен қалап отырған сыңайлы. Ал сіз бұл арудың Жездуха сериалына түскенін қалайсыз ба? Пікір қалдырып кетіңіз. Айжамал өмірінде бірінші рет сиыр саууы. Тамашалап, баға беріп, комментарий жазып, тіркеліп кетіңіздер.